Көк Төкен көкшнақөеұлыжақсы Жақсат ер қанаты деп тек айтылмаған жақсат ат иесін да өлімнен де құтқарған аттың естілік қасиеттерін тілмен жеткізе алмай алпамыс батырдың барын адамша сөйлеттік Ал мен әңгіме еткелі отырған көкшұнақтың да өзіндік орны бөлек көзі көргендердің көңілін босатқан сезгіштік ақылдылық жүректік жағына нөмірді өте сирек кезігетін сәйгіліктің бірегейі көкшұнақтың есі омар ақсақалмен мен мен 1957 -ші жылы шілдайында өз үйімде кездестім омекең менің жұбайым Ақыштың туған нағашысы омекеңнің он үш жасында бай аулының маңтөбеті шықшытынан шошындыра арс етіп қабуынан тілі байланып құдағы тас таскерең саңырау болып қалады содан болар ел арасы бұл күсін өз атымен атамай сақау омар деп кетеді бәйбішесі күләй екеуі ерін емеурінімен мүлдіксіз еркін сөйлесіп отырушы үшет, ал басқа адамдармен бәйбішесінсіз сөйлесі өте ұғымсыз қиын болатын Омекөнің тағы бір ерекшелігі көкшынақты әңгімелегенде әруақтанып сестеніп көкшұнақтың аянышты жерлеріне келгенде сақалынан тарам тарам жас парлап тілі мүлді түсінікті болып кетуші сақа омар тоқа ішінде бес берен қорысбай ауылына сіңген кірме ұлты қырғыз омекеңнің әкесі садан тақыр омардың аға жылқышысы болып жүргенде жапсарлы саршаты тауының сарөзін үш қағында отырған темеш ауылының байлары әупік нақыпта 20 шақты жылқы барымталары болып болыс тақыр омардың тапсыруымен қасына кісалып салып қарымта қайтаруға аттанады ат бұл оқиға 1908 жылы жел 90 жылы желтоқсан айының аяқ кезінде болса керек сол күні ат толық жабатындай алақаншық боран екен барымташылар қаперсіз жатқан елден 80-90 жылқыны бөліп алып оңаша шыққан соң таңдаулы 22 бас ту құраттарды қозақтап тізіп ап алатта қалғанын кейін айдап тастайды кейін қалдырған жылқы ішінен өлі жүні түспеген құлақ қатпа көктай бұлардың соңынан қалмай ереді мына жолшығын болатын өлімдік тай үшін бір бесті төлейіміз деп кейін қарай бірнеше айдап тастаса да қасарысқандай қайтып келе береді ақыры тізбеден екі ту бие барлығып жүрмей жолда қалады да көктай бұлармен ілесіп елге келеді тізбедегі жылқыларды сол түні барымта иелері сойып алады да көктайды танытпау үшін екі құлағын түбінен кесіп тастап жылқышы садан өз бағымындағы жылқыға қосып жібереді кейін қуғыншылар келіп түстеп есеп айырысқанда жоғалған жылқы есебіне көктай қосылмай қалады өлі жүні түспеген есе құлақ көктайдың сәйгүлік көкшұнақ атанып әрісі қаратоқа берісі бесбергеннің аруағын шығарып ел абыройын асыратынын алғызған иесі білсін. нашартай бір боранды көтере алмай бір сайда өліп қалды ғой дегенде қойған көктай жылқы тебінімен дала жайылымынан көктемде көкшұнақ құнан болып оралып жылқышы саданның меншігінде қала береді көктемде мінгіге үйретілген көкшұнақты жаз ортасында саданның он жасар баласы омар мініп үш жарық атанатын алқартың аяқ жарықтағы тақыр омар ауылынан шығып орта жарықтағы өз ауылына беттеп келе жатқанда ауыл шетіндегі тақыр омар мешітіне жұма намазына келген бір топ атты бас жарықтағы ақберген ауылына қарай көкпар додалап бара жатқанын көреді олардың соңынан енесіне жамыраған қозыдай ауыл жастары жосылтып келет. делебесі қозған жас омар құнанын шоқытып көкпаршыларға жақындағанда көк ат мінген ақбергеннің ошақпай серкені тақымына басып додадан созылып жеке шыға береді құнанның басын босатып қапталдап жібергенде алдынан жел тұрғызып әне міне дегенше ошақбайға жетіп тақымындағы серке сирағынан ұстамақшы болғанда тақыр омардың жұртшы байы жүзіктің көзінен өткендей күлгін сары атпен көкпардың екі жағына кезек шығып жолатпайды ақыры көкпар ала алмаған омар ақберген аулына көкпаршылардан бұрын келіп өзіне жасаған қиянатты айтып жыламсырайды серке ақберген шаңырағына салынады ақберген ақсақал көкпар салғандарға шетіне күміс теңге түйген мата бергізетті, омарға омарға мен әріптелген ләпсі шапан беріп қайтарады көкшұнақ құнанның жүгірісін көргендер мынау қайдан шыққан шұнақ мұндайқасы жақсы құнанды саданның баласы қалай мініп жүр деп әңгімелеп Бұл оқиға саданға үлкен ой салады бір елге кірмей жалғыз үй кедей қырғызды барымтадан келген жүрікті көз алдына ұстау қауіптің қаупі оның үстіне ел құлағы елу дегендей аршатының сарыөзендегі мал иесі әубіктің құлағына шалынса құтылмайды бала талшық қылып отырған жалғыз бие мен көк сүйірді қоса кететіні сөзсіз Сонда не істеу керек саданның өзінен туған сейт қазы, омар қызы бәтіш әлі қабырғасы қатпаған жас Ет шақын бірге туған туыс жоқ садан әрі бері ойланды да сол күні түнде баласы Сейт қазға мінгізіп бәйбішесі күнекейдің төркіні руы тілен оның ішінде бексары тоқсары жанды жақты әлде тұратын қайнағасы әліге бойтасылатып жібереді көкпарда көкшұнақ құнанның жүгірісін көрген сол елдің ат құмарлары реті келсе қолғалап алу келмесе көруді сылтауратып садандікіне келе бастайды оларға саданның жауабы қысқа жазға салым омарым нағашылып, барғанда нағашысы Әлі екен сол әлі кеше келіп құнанның көк бардан кейін қолдаулап ақсап қалғанын көріп сүйегі таза жануар еді сенің балаларың тісеу құнанды блаыт мініп қылады ә, тісі шығып белі бекген соң ендігі жылы әкеп берем, деп алып кетті дейді айтқанындай келер жылы қазан айында өзі барып алып келеді көкшұнақ дөнен бұлағып бапталған күйінде екен садан қазан суытпалап жылқыға мініп ара тұра аңға да шығады бір күні күзетке барған жылқышылар түнде бір байталды жалғыз қасқыр жеп кеткен хабарлап келеді жерді ат тұсауынан жетер жетпес қар жапқан желтоқсан айының аяқ кезі болса керек садан қасына үш кісі алып қасқыр ізіне түседі сол күні күн бұлыңғырлау болып әңгімелесіп келе жатқан аңшылардың дыбысынан сескеніп үлкен көнектің батыс жағындағы қарағанда жатқан көкжал бөрі сөрті өзенін бетке алып қашып кеткен ізін көрген садан қасындағыларға сендер ізден адаспай қуыңдар ізіне қарағанда өзіні өзі сенген айлаларлан. жата қалып сендерді өткізіп жіберіп кейін тартып кетуі мүмкін және байыпты болыңдар мен сөрті жағын ала берейін егер бізден бұрын сөртіге түсіп кетсе алғызбайт деп шұнақтың басын төтелеп жібереді бір бел асып алдыңғы жағына көз салған садан едә өр жерден көкжалдың бойын көріп шұнақтың тізгінін босатып жіберісімен ар жағында сондай жер жібермей көкжалға тақағанда құтылмасын білген қасқыр бір үріндігі құйрығын шапақтап қарсы қарап жата қалады. бұрында қасқыр соғып әкленіп жүрген садан шашатпай тың жеткен көкжалға көзі түскенде сескеніп қалады екі көзі қап қызыл желкесіндегі жалы құйрығына дейін тіптік, алдыңғы екі аяғын алға созып жіберіп артқы екі аяғын бауырына жиып атылуға дайын жатыр. Түндегі жеген байталдың етін алғашқы бойын көргеннен кесек кесегімен екі жағына жғынпкөжалға ойықұқыұуғ ыңғайлп қарыұмл қасқыр да қарсы атылады мойыл құрық көздеген екі көздің арасынан соқпай желкеден тиеді саданның сол жақ кеудесі тоқ соққанда етіп оң жаққа қарай қисайып барып дізілет. Осы кезде, алдың көк осыөкшұнақ алдыңғы көк көкжалды тарпып қалғанда сегізгізден көзден қатты тиген тұяқтан қиып отырып қалады. Саданды да ес тұмсықтан соғып қасқырды құлатады бұл кезде жолдастар да келіп қалған еді әлі де үрейі тарқамаған садан ерғанат» деген рас екенегкөкшұнақ болмаса мына жал мені жазым қылатын еді Көк жалды мен ұрып құлатқам жоқ көкшұнақ құлат. құдай да әйтеір қасқыр аузына кеткен шекпенімнің өңірі құдай деді 1911 жылы дүнінің бесі шығарында көкшұнақты тама ерлестің асына апарады бәйгеге қосылатын аттарды аралап жүрген үсейін сыншының сөзі көкшұнаққа сүлікше менің көзіме түспеген қай шұнақ арты биік ал аласа керген төстіктей омырау алқа салқа жанарлы шыңғырек көз қайдан келіп тұр дейді садан көне болысы тақыр омардың аты дейді ол кезде бәйгеге қосылатын аттар дуан атынан болыс атынан ғана қосылатын кез сыншы үсейін көкшінақтың алдартына кезек шығып өңіле де үзіле де қарап аузын ашып көрді де жануардың тісі түгел шығып орнықпаған екен бұрын шауып төселмеген талмаулық қылмаса жарарет, еді ә, маңдай жарқырап тұр ғой байғұтты қозы қозыкүеңі осы жылғаны ағалық қылар мұнан кейін оғанда отыншының датүнқаардың шекесіне де жоқпын деп тұрау. Бабы жақсы екен жалғыз інінен сақтаса кші деп аласыны жүріп кетті бәйгеге қосылатын ат саны екі жүз қырық бес болды десті осы ішінде бәйгеге қосылып сыналып жүрген небір саңлақтар бар жүйріктің денесін жабылып жасырған алсай жайманың желқұйрығы Қынақтың көк мойыны алсай ішінде байғұтты әбілдәнің қозы күреңі тоқа тойынбектің тайкөгінің інісі кертөбел аралбай иман жылан көзі серкебай шәбденнің құдай көгі мен тәңір сияқты нелер дүлдүл жүйріктер бақ аспақ. Бәйгаттарды шабатын жерден салқынмен жіберетін болып кешке қарай айдаушылар алып кетті Ертенгі сәске кезінде ас басқарып жүрген шаймерден қасына даяшы алып ауылдан бір шақырымда жердегі ақтөбенің салбырауынан қарақшы белгісін орнатып жиналған халыққа қарап өзінің зор даусымен ат тарту болмасын бәтібә сөзді бұзушылардың атына бәйге көпшілік бір ауыздан осы дұрыс солай болу керек десіп дүрлігісіп жатыр ұлы сәске ауа бергенде бәйге аттардың дүбірі естілді ең алдында оқшаулана шыққан екі ат үзеңгі қағысып шауып келеді кбеге жақындап белдеу белден көтерілгенде әбілдәнің қозыкүреңнің басы қоза берді сол кезде даяшы қозыкүреңдегі баланың басындағы орамалын бірінші көкшұнақтағы баланың орамалын екінші алды аттар сол екпінімен алдыға қарай түскенде көкшұнақ қозыкүреңнен есік пен төрдей қашықтықта қоза берді осы жылғы бәйгеден қатты үміттенген шәбденнің құдайгегі мен тәңіркегі бәйгеге ілікпей қалды аты ілікпеген шәбден қатты назаланып кімге тиісерін білмей құдай ау құдай елдің белгісіз шұнағы да шолағы да аласы мен қарасы да аруақ шақыртып бәйге алды менің тәңір көгім мен құдай көгім қара жарысты алдын бермейді мәреде артын бермейді не жаздым саған деп налиды сонда алсай кемелбек мырза әй э, шәбден адам баласы бірдеңеден қысылғанда тілек тілегенде ә құдай тәңірім деп жалбарынып жалынады ал сен болсаң әлемнің жаратушысы құдайды ойыншыққа айналдырып көктайларыңды қоясың осыдан кейін сенің атың мәреге қалай ілігеді дегенді естіген ел есіп, тәубе, тәубе десет. Шәбден тосылып жұмған аузын аша алмай тұрған жерінен жүріп кетеді осы жолы көкшұнақтың бәйгесіне тақыр омар сүліктей екі қара ат шеккен сәнді жасалған қара әуеске алады елге келген соң үлкен үйі торшолақтың босағасына байлайды пәуеске қанқасы бертінге дейін жатушы еді қазір бар жоғын білмеймін көк көкшұнақтың алғашқы тырнақ Біздің елде түн ала шекесінің дәретін сындырған көкшұнақ деген мақалға айналып кеткен аңыз сөз бар руы түнқатар алшағырдың сенбегі т жылдары алсай кемелбек құдасынан алашекені кит жолына алады сенбекте жүргенде алашекенің аты көп шыға қоймайды қай асқа қоспасын маңдайы жарқырап бірінші болып келген емес кейін ағайыны айқынбай қажының беті қолқа салып алсын әйтеу лсын әйте Содан бастап алашеке алдына қыл салмайды Алашеке қылмаған бетке келген соң үш жүзге ұран салған жүйрік болды сенбекте жүргенде қалай баға шылмады екен деген ел ішінде қауесет болады сонда бестекбайдың ахметі онда қалай маңдай жарқырасын шіркін асыл жануарды суық жолға да мінді ғой деп күрсінуші еді алашеке мен көкшұнақ ең алғаш рет кемелбектің шешесінің асында 1914 жылы сайысқа түседі бұл да бір айта қалғандай жыл бұрын сауын айтылған нөбір сойыс сойылып алсай атам баласы ошақ салған дүбірлі астың бірі болады асты құнақтың жәкейі мен кемелбектің қошаны басқарады бәйгеге 300-ден астам ат қосылады бәйге аттардың алдынан шығуға ат тартуға қатаң тыйым салынды дейді осы асты әңгімелегенде тақыр омардың ақмағамбетітүсе шаңы көрінді ел дүрлігі көтеріле бастады сол жылы жауын болмай жерді шаң басып кетіп еді жалғыз шаң көмбеге жақындағанда шаң ішінен айтқожалаған баланың шырылдаған даусын естіп астындағы аттың көкшұнақ екенін көргенде өзіме өзім е бола алмай көзімнен жасым парлап жылап жібердім маңайыма қарасам бес берем балалар түгел көңілдері босап көздерін шылап сүртіп тұр деп, осы әңгімені кейін бізге айтқанның өзінде ақан -ақса қалдың көңілі босап кетуші еді бәйг өсі аяқталғаннан кейін ел жік жікке бөлініп оңашалағанда құмаамбет қарап. Бұл жануарды жолы не мен жаратуында кемдік жоқ Бәйгіден келер белгісін көрсетіп көзі жалт жұлт етіп сесті кетіп еді атқа қиянат болды ма? Әлді қажы қайтайын деді ме? Бұл шып болған пәле қайдан шыққан деп аттың сауырын сиап тұрыпқды көпке дейін көдейін ашып үн шығарған ешкім болмады ағасының налу ызасына шыдай алмаған ахмет қорысайға сіенек үшүй қырғыздың саданның баласы омар сақауға нағашысы бексары тоқсары балалары әлі беріпті ғой деді де шұнақты орта қалып тұрған жаққа қарай жүріп кетті бұл кезде көкшұнақты жабулап ел ортасынан алып кеткелі жатыр еді ашу ызамен келген ахмет құлқұтырса құдыққа атаңның аузын ұрайын қаңғырған қырғыз атым алашкеден озды деп жер көкке сыймай тұрсың ғой құдай берген алмаса әлі ақ көрерсіз деп күш көрсетіп саданға тиісе келеді сол кезде жарқын үсейін сыншы шыдай алмай «Эй, ахмет не айтып тұрсың тапқан бір қос жлқың қырналса, ысқырған жел жолында, жолындаған жау қолында кетпей ме бәйгеге садан қосылған жоқ оның аты көкшінақ қосылды Жүріктен жүрік шықса де едңммен кейдібередісенің асқан көңіліңді басу үшін саданның абыройы асу үшін көкшіна туған шығар өзіңе өкпелемесең кімге өкпелейсің бірде ре қоссаң кейде суық жолға мінесің күйсе тұз жала шыққыр көзім шықпаса көкшнақ бұдан былай жоқпын деп тұр деп сөзін аяқтады ахмет жауап қайтара алмай недәуір тұрды да сен сенпәле жаппай Әне бір қыстырмаңды сенбекке айт деді кетіп қалды содан кейін 1914 жылдың күзінде болған Алсай ақпанның жаймасының 1916 жылғы шұшақ оның ішінде шөмек ауқаш астында 1917 жылы болған қорысбай ақбергеннің сол жылы шілдеде сарыкөлде берілген шоңның оспанның асында 1917 жылы нұрбай Шайдың астында сол жылғы алсай ақтай байғытты әбілді астарында бірге қосылса да көкшіна қала шекеден үздік шығып отырды 1919 жылдың қысында садан тақыр омар жылқысын үлкен көнектің батысындағы сөрте өзеннің бойына шығарады қаңтар айының аяқ кезінде өкпесіне суық тиген садан көкшұнақ пен тақыр омардың үйіне келіп дүние салады сол ауылда қонып жатқан торшолақтың күзен байы саданның балаларына әкең омекең үйіне келіп қатта ауырып жатыр жеткізіп алыңдар дейді торшекең бастаған төрт бес адам омекең ауылына келіп саданның өлгенін біледі әкемнің сүйегін үйге жеткізу үшін дейді сақа омар сол ауылдан шаналып, көкшінақты көкшұнақты жегейін десем екі көзі шатынапй мұны көріп тұрған тошекең ол жануар есінің өлгенін сезіп тұр дейді. Ақыр басқа ат егіп көкшнаққа салайын десем оны да өлі денесінің артына отырып жетекке алдым шұнақ сол шатынаған қалпы жетекке тартынбай кейде шанамен қатарласып кетіп әкемнің өлі денесін иіскеп басын екі жағына кезек шайқап екі көзінен жас парлағанда менің үстімді жауып кетіп отырды деп кемсеңдеп жылағанда сақалынан тарам-тарам жас ағып отырып қалды Әлден уақытта әкемізді ертеңіне мәңгілік сапарға шығарып жерлеп келсек көкшұнақ алдына салған шөптен татып алмапты салбыратып салбыратыпс меңзең болып тұр содан от оттап су ішуге үш күннен кейін қарады сол жылдың жазында ақмолаға кеткен тақыр омардың балаларының ішіндегі ең жақсы көретін сүйікті баласы жұртшыбай жолдаөледі оны естіртуге келген адамдардың жобасынан бір жаман атты жүрегі сезген тақыр омар айтындар, құдайдың қай салғанына көнбейді пендесі қимай өлімге қимй деп зарланады естіртуге келгендер жасыралсын ба жұртшыбай өлімін естіртеді өмекең сұп болып ажал қайғысын мейіна сыйғыза алмай отырған орында тілін шайнап құлап түседі тақыр омар деп отырған кейіпкерімізді түсінікті болу үшін таныстыра кетейік бесімнің екінші әйелі дәулетбекеден барғаны сатыалды барғаныад айтқожадан берген одан бесберген атанған қорысай қопа мықты жарқын сапақ туады қорысбайдан баймырза оның баласы ақмырзадан 1868 сегіз жылы омар туады омардың тақыр омар атануы мың сегіз жүз тоқсан жетінші жылғы болыс сайлауына байланысты болған ол уақытқа дейін сатып алды елу жыл бойы болыстықты ешкімге бермей келген жасынан пысық ақылды парасатты болып өскен омар жиырма тоғыз жасында болыс сайлауында шоңмен бәсекеге шарға түседі бірақ өкінішке орай омарға бірде бір тас салынбай түгел шоңға салынады сайлауға жиналғандар түрегеле бастағанда омекең отырған орыннан қозғалмайды шоңның оспаны омарды кекетіп омар тақыр қалды тақыр қалды деп айғайлағанда шоң шоңкең тек олай деме отырысын көрмейсіңдер ме тақыр омардың осы отырғаны отырған шығар дейді міне осы күннен бастап омекең тақыр омар атанып кетеді айтқандай ақ өлетін жылғы 1901 жылы болған сайлауда көнек елін бөліп алып болыс болады содан 20 жылға жуық болыс болған тақыр омар сүйікті баласы жұртшыбайдың азасын көтер алмай бір жылдан кейін 1920 жылы 52 жасында дүниеден өтеді бұл сөзімізді дәлелдей түсу үшін қопадан шыққан тәшенұлы майбақтың тақыр омарға шығарған жоқтауынан үзінді келтіре кетейік жасыңнан көзгі көріндің баурайға біткен шынардан 20 жасқа келгенде өнерің жүрді сыналмай 25 бесте көріндің баяулап ұшқан қырандай наркескен тұтас қылыштай қынаптан шыққан сыялмай. биікке салдың қолыңды бағыңды басып тұра алмай елу жыл қонған ескі бақ есігін ашып кіре алмай қап тауындай биікті айнала шаптың шыға алмай отыз деген жасыңда айтқа жолын жетелеп әруақ туын көтеріп тәуекел қылып ойлаған қамалға кірдің ұялмай деп ешкімнің тісі батып беттей алмаған тел қозының шоңынан болыстықты бөліп алған мөлтек сыр етіп келтіреді жұртшыбай өлімінен кейін омекең өзіне өзі келе алмай тісі бөліп кеткен тілден сөзі икемге келмей өзегін өртеген запранынан қайғы тоңын киіп бас көтере алмай жатып қалады. алдындағы дауды арқадағы жүгін алған жел жағына қорған болып бел болашағын сеніп тапсыруға тұрарлық баласы жұртшыбай өлімінің қайғысы ішке түскенде есіне түсіп кетсе өне бойы өртеніп те көпке бармасын сезгендей омекең бір күні ақмағамбетін алдына шақыртты есіктен кіріп сәлем берген ақмағамбетті қарсы алдына отырғызып бет бейнесіне бітіс тұлғасына біраз қарап отырды Балам әке даңқы мен аға абыройынан алшақ тіпті оны өзіңе қолшоқпар етіп тентек өсіп едің болашақты болжай алмаған кінәменен сені елемей әке тәрбиесін бере алмаппын деп ойға кетіп баласын үңілумен отырып қалды әлден уақытта баласына тік қарады да сүйір аған кеткен соң асқар таудай әкеңнің мүшкіл халін көрген соң ойланайын дегенсің бе қалай өзіңде үлкен өзгеріс бар ғой тәңірім бағатыңды түзу жолға салғай осы көргенім рас болса бұл дүниеден өкінбей кетер едім деп көңілі босаңсырап барып сөзін жалғастырды өлі арыстаннан тірі тышқан артық деген бұрынғылар нар жүгі саған қалып барады еліңнің ұйтқысы бол қиянатқа жол бермей, өзің ешкімге қиянат жасама басың кетсе де әділдікті жақта сырт көзге басындырма ел билеген адас өр күрек келеді тәңірі сондайдан сақтасын Әрісте ашуынды ашуыңды ақылға жеңгізіп отыр сонда ғана ел сеніміне ие боласың ең соңғы айтарым, жақсы хан таққа мінсе өзі талапай түсер жаман хан таққа отырса елі талапайға үсер деген екен мәтіби сол айтқандай қызыр қонған бес берен балаларын талапайлатып алма деп шаршағандай кіреп барып өлінің тілін тірі деген бар ғой енді ақыл сұрап мазамды алмай іске кіріс деді де төсегіне қисая берді ат орнына тай төлеу дегендей әке қазасынан кейін ақмағамбет көне келінің болысты қызметін атқара берді. Қымбатты оқырман, бердікөкшұнақты жоғалтып алдыңдар ма қалай? руы аралбай жазушы асанның әкесі жұмаділдәмен туысқан жамбасы жерге тимеген битабар палуан бір күресте тізе бүгіп қалғанда менің аруағым әшкей қажыда екен ғой ол қатыспаған жиында күресудің бекер болған екен депті сол айтқандай шұнақ садан қырғыздікі болғанмен тақыр омардың көзі кеткен соң мың тоғыз жүз жиырма жылы алсай құнақтың жәкейіне он екі құлынды биеге сатылып кетеді сол жылы құнақтың сәдуақасы келіп сол кездің рәсімі бойынша басына байлау үшін ата пірлері оспан мағзұм атанған ақишанға атақты жүйрік шұнақты арнайы сақтайды оспан мағзұм қаратаудан құнақ ауылына келіп сәдуақасқа дұға оқып шұнаққа қоса бір қыдыру мал алып еліне қайтады оспан мағзұм көкшұнақты қалай ұстап тұрудың мәнісін таба алмай кісен салып жіберсе елге қарай күндік жер кетіп қалған соң қораға бекітіп ұстайды жаз шығыс мен темірден шарбақ жасап үстін көлеңкелеп су жем шөбін іштен беретін етіп қояды шарбақтан шығалмаған алмаған шұнақ үнемі ел жаққа қарайды да тұрады жаз ортасында бір тәулік бойы жауын жауып жер көкті сел қылады жердің жұмсақтығын пайдаланып көкшұнақ көлденең бекіткен жұмыр темірдің жермен екі арасынан тұяғымен жатып сырғып шығып кетіп бара жатқанын ерте тұрған оспан мағзм көреді көз жазып қалам деген қауіппен ақишан қасына үш төрт адам ертіп алып Шұнақтың шнқың рет қана бой көрсетіп отырған шұнақ нелер қиын жерлерден өтіп ақберген аулына келгенде батпаққа қамап ұстап алыпты деген хабарды естіп түс ауа сонда бардым дейді сақа омар әңгімесін жалғай түсіп Көкшінақты ақ берген отауы ошақбайдың киіз үйіне кіргізіп байлап қойған қожаларға сәлем беріп орныққан соң көкшұнақ бәрібір сендерге тұрмайды. Атымды өзіме беріңдер деп едім оспан мағұзым түтігіп не айтып отырсың осыншама ит өлген жерден айлап апталап арып ашып саған беріп кету үшін келді деп отырмысың Көк шынақ болмаса жүз жылқы кетсе де келмес едім ойнасаң да ондай қылжақты ғой, деп Мен басқа сөзге келмей орнынан атып тұрып бәкімді ашып алдым да шынақты сағағынан қиып жібердім босанған шынақ қожалар орнынан тұрғанша киіз үй есігінің маңдайшасын қирата далаға атып шығып жайлауда отырған ауылға қарай тартып отырды қожалар да атқа қонып оларға ауыл адамдары ілесіп бәріміз шұнақ соңынан еріп отырдық көкшұнақ ауылға жақындағанда апам күнекей дауыс қойып алдынан шықты көкшұнақ апамды көрген бетте алғашқыда желін кіреп, аяңдап барып апамның еғіна мойынын асып тұрып қалды. Апам шынақтың мойыннан құшақтап, бар дауыс мен өткен көткенді айтып жылап жатыр бізде онда жерде апам мен шұнақтың көз алдымыздағы жан тебірентер қылығына қарап көңіл босап тұрып қалдық әлден уақытта апам шынақтан босап үйге қарай аяңдап еді шұнақ та соңынан еріп апам мен әлесе кейіз үйгі кіріп кетті. қожалар бастаған топ торшекең үйіне түсті ақмағабетте ауылда екен қонақтарға телемген қолын сойылып жатыр қымыз ішіліп болған соң ел арасының амандығы өлігі көңіл тірге өмір байлыққа береке жоққа ырзық ағайын арасының тыыштығы бірлігі жайлы әңгімелер айтылып отырды бір кезде оспан мағзұм тамағын кенеп сөз бастады ақмағамбет шырағым біздің сапарымыздың мәнісін біліп отырған шығарсың саданның сақау баласы әреңдеп ұстап үйге кіргізіп байлап қойған атымызды көз алдымызда пшақпен шылбырын қиып босаттырып жіберіп ел арасында алла деген дін қарында сарасында кездеспейтін әбестік бұзықтық жасап ашық бармталап отыр әруаққа шет болмайық деп үйге кіріп кеткен атқа ат ойнатып шу шығармайық деп кешегі бақ тәулет қатар қонған қарашаңырағы, торшекең үйіне түсіп отырмыз көкшінақтың мойына қосақ соңына тіркеумен мына кірмінен алып беріп бізді Жоғалды, деп барып тоқтады. Көкшінақ елден кеткелі бір асылым жүрген бес перен балалары япырай қожаларға беріп жіберер екен әлде қайтер екен омекең тірі болса әрине алып қалар еді Ақан осалдық жасамаса жараред, мұналардың сөзінің замыр жаман екен десіп жатыр. Бір кезде торшолық оспан маузумға қарап: "Хазірет, өх, жаңа сөзіңізді жоңылтесің бе? Жоқ әлде деп ауырлатып аяқтадыңыз. Осыған түсінбей отырмыз. Қорқыту ма? Несіз? Бұған шариғат не дейді? Толғайда кеттіңіз дейді. Торшыке, мен сіздерді қорқытып қаратаудан қол жинап келейін деп отырған жоқ. Шариғат адал ақыңды даулама демейді." айғайласам мені пір тұтып ұстап отырған алсай атам баласына дауысым жетеді одан кейін іргелес отырған екел арасында о тұтатқан болам ба деп тыныштықты ойлағаным ет, деді әңгімеге қатысып отырғандар ішінен дұрыс айтат, жөнсіз деген дыбыстар да шығып жатты торшекең орнынан қозғалақтап жөнсіз дегендерге алая қарап қойып, Тегі несі жөн. сөздің байыбына бармай даурығудың керегіне, деп қыстырылғандарды тыйып тастатты аузыңызда иман қолыңызда құран мен шариғат не дейді дегенде хазірет алсай ұрыларын аттандырып бесперен балаларынан ұрлатып мал алғызбайтын шығар ол шариғатқа қайшы келеді ғой деп бұл арасын сіз бүркіліп кеттіңіз деді де аймағамбет отырған жаққа қарап. Аймағамбет, ел мына хазіреттерді ренжітпей керек, деді керекторшекең сөзінен кейін қожалар да бәсеңсіп кейіп танытты Қазірет жеріне қашқан жүйрігін қуып келген сіздерді кінәламаймыз бұл жерде сөз салып тербесудің лайығы жоқ үйрік сіздердікі оған ешкім таласпайды деп шақшасын алып, мұрнына ескетіп, маңайына жағалап қарап қойып ақаң сөзін жалғастыра қазақта тұлпар түбін табады деген өмір тәжірибесінен алған нақыл сөз бар сол тұлпар көкшұнақ соноу қаратаудан қашып келіп бүгін түбін тауып отыр Шынақты алып кеткендеріңіз бен ол жақта тұрмайтынына бағана күнекей жеңгеймен көріскеннен кейін көздеріңіз жеткен шығар ендігі шешімін өздеріңіз айтыңыздар деп өзеріңізе шырағым сөзің жөн шынақты алғашы апарғаннан еліне қарап кісінеуінен жүрегім секем қалушы соған тоқтаймыз деді оспан асм олай болса ас әзір көрінеді мен де ағайынмен ақылдасып астан кейін шешімін айтайын деді ақын ақмағамбет өзіне қарасты билерді шақырып ақылдасқанда ақбереннің ошақпайы. Қоғыншыларға жаңа далаға артынан дәрет шәйнек алып бар едім олар малдан көрі бізге астық бергенің дұрыс болар еді биылғы аңшылықтан біз де астық тапшы ғой десіп тұр деді. Онда астыққа келсейік. тәңір жарылқа биыл егін жақсы өнім берді ғой ошақпай кедей кепшікке тиіспей астық еккен үйлерден қазір айтылатын шешімді ертеңге дейін жинап дайын Қонағасы желініп болған соң бата жасап қазірет аруақтарға дұға оқып түгел далаға шығып арнайы жайылған төселім ілем үстіне жайғасты әлден шақтау шыққан қоңыр дауысы естіледі қазірет, біздің елде жақсы атты жиырма пұт бидайға бағалайды біз көкшұнақтың төрт аяғын сондай төрт бестіге бағалап әр аяғына жиырма пұт бидайдан сексен пұт бидай беруді лайық көріп отырмыз оған не айтасыздар деді алла жарылқасын тұлпар түбін тапты біз оның құнын толық алдық екі дүниеде де ризамыз мал ашу жан деген артық кеткен жеріміз болса кешіріңіздер әумин деп оспан мағзұм бата жасады қожалар астықтарын артып ертеңінде аттанып кетті көкшұнақтың бәйгеге ең соңғы қосылуы 1926 жылы тамыз айында болған тама отыншының асы сайысқа түскен төрт жүзге жуық сәйгүлік ішінен маңдай жарқырап шұнақ жеке дара келді бұл кезде совет империясы өз ықпалын жүргізіп қалған кез еді ас аяқталып қалғанда бір топ атты шамасы жиырма шақты адам ат ойнатып ауылға сау ете бастап келген кіші жүз әділдің байсейіті мұқыш және милициялар бар келе байсейіт айғайлап ас беру көк бар тартып ат шаптыру феодалдық ескіліктің шіріген қалдығы совет үкіметінің саясатына жатқылық біздің күресіміз осыдан басталу керек деп қолма қол асты таратып Сол шұнақты күн таластыра арқандап отқа қойып дейді сақау омрымырт үйге күзембай келіп атың өлейін деп жатыр деген соң барсам көк шұнақ жатыр екен өлі түйген шығар деп артынан тұрғызып арқанды жинап екінші үшін байлаған шиге әкеп шеше бастағанымда жаңа туып келе жатқан ай астына қарап шаба жөнелгенде арқан сулығынан екі қарыстай жерден үзілді де шұнақ дүбірлете шауып кете барды содан ай туып келе жатқан жақты үш күн іздеп із түзін шығара алмай ауылға келіп отырғанымда өзімнің туған жездем әлжік Әй, сақау сен бет алды қаңғыра бергенше әкең басына неге бармайсың көкшұнақ тегін мал емес сол арада бір белгі беруге тиіс деді ертеңіне ерте атқа қонып аяқ жарықтағы карл маркс совхозының шығыс шағындағы бозтөбедегі әкем зиратына барсам көкшұнақ әкем зиратын айнала айнала тап тақыр жол жасап терезесіне басын беріп өліп қалыпты деп сөзін аяқтамай еңірегенде етегі жасқа толғандай болды біраздан соң өзіне өзі келіп шіркін жалған дүние басқа жаққа қаңғырмай сол күні барсам аман алып қалар едім әлде қайтер едім осы өкініш осы күнге дейін өзегімді өртейді жақын ауылдан күрек әкеліп әкем зиратының басынан терең ор қазып шұнақтың өлі денесін көміп басын әкем бейітінің үстіне қойдым деп жылаудан ақылы қатып сөзін әрең аяқтады сол күні біздікіне қонып жатқан сақау омарды ертеңіне таяудаған алған газ 21 мәшінесіне отырғызып алып садан зираты тұрған бос төбеге жол жүрдік дала жолымен түсауа барсақ 1926 жылы бейіт басына қойылған көкшұнақтың басы біз көрген 1957 жылдың қыркүйек айында жерде жатыр екен одан кейін 30 жыл өткізіп 1987 жылы жол түсіп барғанымда шұнақтың басы жоқ болып шықты сондағы өкінішім менің де осы күнге дейін есімнен кетпейді баға жетпес көкшұнақтың қорап қалған басын сол жолы алып кеткенде совет империясынан құтылып қазіргі өз еркіміз өзімізде ата дәстүрін қайта жалғастырып өткен ел тұлғаларына ас беріп ат шаптырып жатқан заманда ат сыншыларының қажетіне жарайтын еді осы әңгімеге арқау болып отырған сақа омар 1885 жылы туып 1900 73-ші жылы 21-ші қарашада өмірден баз кешті артында ақтай қаратай сартай кәрітай атты ұлдары қалып олардың өзінің тіршілігінде үйлі баранды болғанын көріп немере шөбірі сүйіп кеткен адам қазір ол ұрпақтарынан жеке отаулар шығып 14-15 үй құрап бір ауыл болып отыр Соңа оқыған қуат ахметжан